Ramazan orazasın bozup aldım au degen күдік болса, қайта өтеген дұрыс па депті. Заңды некесі жасалған дейді, ЗАГСке барған секілді, бірақ мешітте жасалмаған. Жаназа кезінде бір енді елге еңбегі сіңген адамдардың бір арулап шығарып жатады, суретін қойып қояды. Бірақ жаназаны сол суретке қарап оқып жатамыз депті. Қарыз оразаны бөліп ұстауға бола ма депті. Умраға бару үшін кіші қажылыққа қарызы болмау керек па депті. Енді мынау Assalamu alaikum, ardaqta körelmen, bul jawabı bar xabarı bugün kezekti sanı özleriñizge sunamız. Biz adettegidey sizlerden sawal jinap alğan bolardımız. Sonıñ 10 suraqtı bugün Naib Mufti, Kazakstan Müslümanlar Diniy Başqarma Şariat jäne Fatva bölim meñgerişisi Sansıbay Qurbanul ustazğa joldağalı otırmız. Ustaz, hoş geldiñiz. Assalamu alaikum. Hoş bulduk, rahmet. Ustaz, endi Ramazan ayı bitse de, hali Şawal ayındamız, biraq osı Ramazan'a qatıstı bir neşe suraq bar eken, sonıñ alğaşqısı Ramazan orazasın buzıp aldım au degen küdük bolsa, qayta öteken dürüs pa depti. Birinşi sawal. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Endi Ramazan kulçulukta bul ne bolu kerek? Senimdilik bolu kerek. Senim kümänmen ne qılmaydı deydi? Joğalmaydı deydi. O buna vasfasağa tüsüp kalmağı gerek. Özü nahtı oraza mı? Ona orazası buzulgan jok pa? O ne almaydı? Ona ötelmeydi. Bunun ereje bar fiqta. Senim kümänmen ketpeydi. Senimdi ketira durğan de kümän. Oğan mısalı, siz nesiz? Taŋ ertensiz, kündüz, orazasız. Kün batqanın körgen joqsız. Kün batqanın körgen joqsız. Болмаса сіз түндесіз, түн сенім. Енді мысалға таң атып қалды-ау деген ол күмән болу мүмкін. Сіз тамақ жедіңіз, таң атқаны анық болмаса, сіздің оразаңыз не бұзылған жоқ. Сол сияқты сіздің дәретіңіз бар. Дәретіңіз сенімді. Бұл күмәнге адам уасвасаға түсіп қалса, ол қиын болады. Тек қана оның оразасы ашылғаны анық болса ғана, сол кезде ғана оны алады, оның қазасын өтейді. Күмәнмен күмәнға түсіп, бұндай мәселеге кіре білмеу керек. Енді Шәуәл айы әлі бар, осы Шәуәлге қатысты сұрақ қойған екен. Шәуәлдің 2 күнін ұстадым, қалған 4 күнін ай біткенше ұстасам бола ма депті. Енді Алла разы болсын, енді мына оразаны бір ай ораза тұтып, артынан Шәуәл 6 күн ораза тұтқанға Аллаһу субхану ва тааля не бір жылдың сауабын береді дейді. Осыны біз түсінуіміз керек. Бұл қамари айымен есептелінеді. Қамари айыменен. Мысалға 29 күн тұтты ма, оны 10 күн көбейтсек не болады? 290 болады. 6 күні 60 күн болады. 290-ға 60-ты қоссақ не болады? 350 болады. Енді біреулер айтады, бір жылда 365 күн ғой дейді. 365 күн ол не болды? Григорий есебіменен, жер күнді айналуменен. Бұл ай жерді айналуменен не қалады? Есептелінеді. Енді 350 күн болса, ай есебіне 354 күн болады. Мынау шариғатта 5 күн ораза тұту не болады? Харам болады. Ол Рамазан айтының бірінші күні. Кейін құрбан айттың бірінші күні, кейін айамы ташири және де 3 күн. Құрбан айтты өзі, құрбан айтты менен 4 күн, 5 күн ораза. Соң бір жылдықтың сауабын алады. Шәуәлде ораза тұтқанда қатарынан 6 күн тұт деген жері жоқ. Тұтса жақсы. Оны бөліп-бөліп тұта береді. Жаңа бауырымыз ба, қарындасымыз ба, ағамыз ба, апамыз ба 2 күн ораза тұтып қалған 4 күн қалса, осы Шәуәл айының ішінде бітіріп тастаса болды иншалла. Аллах тала оның оразасын иншалла қабыл алады, қабыл алсын деп Алладан сұраймыз иншалла. Ұстаз, енді оразаға қатысты екен, тағы бір сауалы. Қарыз оразаны бөліп ұстауға бола ма депті. Қарыз оразаларды да делады, бөліп ұстайды. Тек қана кафарат оразасы, Алла сұрасын, Рамазанда әтейлеп, тамақ ішіп, су ішіп қойған болса, әйелімен қосылған болса, оны кафарат дейді, 2 ай дейді, 60 күн дейді, оны үзбейді. Ал мына қаза оразаларды бөліп ұстай беруге шариғатымыз делады, оны рұқсат береді. Шәуәл айының осы уақыты қашан бітеді біздің күн санақта депті. Шәуәл айы енді Құда қаласа 20-ші мамыр күні, ол енді Шәуәлдің ақырғы күні. 21-ші мамыр Зүлқаданың бірінші күні. Осы 20-ші мамырға дейін оразаларын бітіру керек. Және де осы жерде бір сұрақтар болады.
қазаны бірінші тұтайын ба, не шауалды бірінші тұтайын ба, мүмкіндігім болса сол қазаны өтеп алғаны жақсы. Өткені кім 30 күн бір ай оразаны тұтып, кейін барып 6 күн шауал дейді ғой. Енді шауал өтіп кете тұрған жағдайда болса ғана ол не шауалды тұтсын. Және де осындай бір сұрақтар болады. Но қазан менен шауалды не дейді? Ниетін бір қылсам бола ма дейді? Ол болмайды. Қазанның ниеті жеке болу керек. Қазанның ниеті түннен басталады. Ол неге дейін таң атқанша ниет қылу керек. Ал ненеке шауалдыңке бұл нәпіл оразасы. Бұны түске дейін дейді? О, түске бір сағат қалғанша ниет қылса болады. Сондықтан екі нәрсені екі амалды бір ниетпен орындауға болмайды. Қазаны ниет қылмаса, қаза ниет қылсын. Шауалды ниет қылмаса, шауалды ниет қылсын. Дүйсенбі, пейшенбі ниет қыламаса, дүйсенбі, пейшенбіні әрқайсысын жеке-жеке ниет істеу керек. Ұстаз, енді өзіңізден де көп сұрайтын шығар, осы ерлі-зайыптыларға байланысты бір сауал келіп түскен екен. Соның бірін жеткізейін, ерлі-зайыптылардың арасында 9 ай мына қатынас болмаса депті, соны сұраған екен сізден. Ерлі зайыптың арасында мына 9 ай, 1 жыл қатынас болмаса, талақ түсе ме деген сұрап атқан шығар. Ондай талақ түспейді енді, ол сапар. Бұл Құдай сақтасын шариаты иля деген нәрсе бар. Олар әйелі не айтса, күйеуі мен саған қосылмаймын деп. Мен саған төсекте бірге жатпаймын деп. Сол валлахи биллахи таллахи десе, сол 4 айда ғар қосылмаса, ол жерде не болады, ихтилаф бар. Абу Ханифаның ойы бар, Имам Маликтің ойы бар, талақ түсіп кетеді деген не жағдай бар ол жерде. Ал енді өзі сапарға кетіп қалды. Бір жылға ма, екі жылға ма, ол сапарға кетуменен оған не талақ түспейді оған. Ұстаз, енді қабірге байланысты сұрақ келіп түсіп, тағы да марқұмның басына суретін қою дұрыс па, әлде тек аты жөнін жазамыз ба депті. Шариғатта сол марқұмның басына бір тас қоюдың не оқасы жоқ. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям, Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің сүт бауырынан басына не белгі ретінде бір тас қойған. Тасқа тек қана аты жөні, қашан туылды, дүниеден қашан өтті, соны ғана не жазу керек. Бірақ оған сүйрет қою болмайды, шариғатта сүйрет қою. Бұл нәрсенің барлығы кешегі өткен бабаларымыз алдыңғы олардың қабірлеріне барсақ, ондай сүйрет жоқ. Сүйрет кейін келді мынау. Мынау етене араласқан кезде, коммунистер келген кезде, басқа келген кезде осы нәрсе араласты. Сүйрет бұл шариғатта не алады? Тыйым салады сүйрет қоюды. Және де олдарға аятты да жазудың қажеті жоқ. Ол тас құлайды, аят аяқ асты болады. Айдың сүйретін қойса не? Ол жарайды. Аты жөнін жазып, сол барған адам соның басына Құран оқуға белгі болса, оның шариғатта еш рухасы жоқ. Және де бір мүсім қойып жатады, мүсім де болмайды. Кейбір жерлерде мынау пани дүниеге байланысты нәрселерді, мүсімдерді қойып қояды да, бір кәсібіне байланысты. Кәсібіне байланысты бір сондай нәрселер болмайды пани. Бұл не бақи, мәңгі. Ол қабірді де енді құрмет қылу керек, бірақ оны қайта-қайта сәндей беруге болмайды. Ол бәрі солай кете тұрған нәрсе ғой, ақырет деген нәрсе. Оны қоршап қою керек, ол мал баспау керек. Ішіндегі мына өскен көк шөптер бар ғой, ол Аллах тағаланың дәріптейді. Сол шөпті де орып алған, ормай тұрған жақсы. Шөп қурағаннан кейін сол қатыра күн дейді ғой бізде, сол шөптің бәрін тазалау керек. Оны іштей өртеп жеріп те болмайды. Бұл пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям тірі адам қандай құрметті болса, мәйіт те сондай құрметті. Мәйіттің қолын сындыру тірі адамның қолын сындырғанмен барабар деген. Ол енді мұсылмандардың қабірі ма, оны қоршап, мал кірмейтіндей аяқ асты болмау керек. Он жақсы нәрсемен тұру керек. Мұсылмандардың қабірлері, ата бабамыздың қабірлері қандай болды? Тек қана аты жөні сол руы жазылады екен. Оны әсемдей беруге болмайды айрықша. Ұстаз, енді кей жерлерде байқап жатамыз, осы қайтыс болған кезде мынау жаназа кезінде бір енді елге еңбегі сіңген адамдардың бір арулап шығарып жатады, суретін қойып қояды, бірақ жаназаны сол суретке қарап оқып жатамыз депті. Осы қалай болады деген сауал келіп түсіпті. Енді біз енді әлхамдулиллах мұсылманбыз, мұсылман болғанымызға
кешеден беримиз, динимиз менен дастурубуздан чыгып кетпегибиз керек кой. Бул сүйрөттү коюу башка биздин динимизде да, дастурубузда да бул не жок нерсе. Кийин келди ғой. Кийин келген, бұдан не узак болу керек екен. Албетте сүйрөткө карап ол намаз окулмайды. Сүйрөттү соны коюудун да кереги жок сол жаназага неылады. Жаназада турган кезде билет пәленченин баласы түгенче, пәленченин кызы түгенче дуа кылар кезде шеттен адам келсе имам айтады, мына ер кисинин дуасын окуңдар, әйел кисинин дуасын окуңдар деп айтып жатады. Оны сүйрөтүн кою ол шариғатқа бұл артықша нәрсе. Қайшы қарама-қайшы нәрсе. Бұны доғару керек негіз. Енді қажылыққа байланысты мына умраға келіп түсіпті сауалдар. Соның бірі умраға бару үшін кіші қажылыққа қарызы болмау керек пе депті. Енді мына умраға баратын адамның қарызы болмау керек пе деп сауал сұрапты. Енді мына шариғатымыз адамға шамас келмеген нәрсені әбігерге салмайды. Оны калима дейміз, бірінші намаз, ораза, зекет, қажылық. Зекетті де дүниесі нысапқа жеткен, оған бір жыл болу керек, өсетін болу керек. Енді қажылық деген бұл парыз тура исламдағы. Бүкіл мұсылманға парыз, бірақ шамас келген адамға оны орындау керек. Ол қарыз алып қажылыққа да, умраға да барудың қажеті жоқ оның. Қажеті жоқ оның. Қиналып, өзіңді негізді. Қажылыққа барған кезде де өзіңнің дүниең болу керек. Және де сен барып келгеніңше не болу керек? Семьяң тарығып қалмауы керек. Умра Абу Ханифа мазхабында, рахматуллаһи, бұл жерде не бұл сүннәт. Әзір көп жастар не қып тұрады, тура оған махаббаты жақсы. Кейбір жас келіншектер кетіп қалып жатыр, қыздар кетіп қалып жатыр. Мынау қажылық дейді ғой, мынау қажылық еркекке де әйелге де парыз. Біздің мазхабта көп мазхабтарда мысалға үйдегі сүннәйді, келініңіз, келін дейік, ол қажылыққа бармады. Содан қайнатаңыз келіп, немесе қайнағаңыз келіп, оны алып қажылыққа кетпаса болады. Сіз рұқсат бермесеңіз де, оның бұйрығын орындау керек қой бұл жерде. Енді имам Малик те айтады, бәрі күйеуінің рұқсаты керек дейді. Ал умрада бұл не сөзсіз не болу керек? Күйеуінің рұқсаты болу. Және де бір түсінбеушіліктері. Умраға барып келген адам айтады, менің мойнымнан қажылық түсті дейді. Жоқ, оның мойнынан қажылық түскен жоқ. Қажылықты білесіздер, ол уақытқа, орынға және де күнге байланысты. Оның Зүлхиджа айында болады. Оның Арафат бар, Муздалифа бар, Мина бар, Жамарат бар. Енді умрада енді екі, не дейміз, екі парыз, екі уажип, бір-екі сүннат қой жаңа ол. Иә, бауырымыздың сұрағы жаңағы бұл енді қарызым бар, сол умраға барам ба, әлде сол қарызымды өтегенім дұрыс па деген секілді келтіріп тұрған сияқты. Әлбетте, енді жаңағы бізде қазақта да сөз бар ғой, шариғатта бар екен деп аталарымыз айтатын еді ғой. Аллах тағала айтады екен, пендем маған қарыз болып келсең де пендеме қарыз болып келме деп. Аллах тағала рахматыменен, мағфиратыменен кешіріп береді. Осы пендеге қарыз болған пенде ғой ол. Пайғамбар исламның хадисінде бар ғой, кім кедей деді. Сонда сахабалар айтты, түйесі жоқ, сиыры жоқ, түйесі жоқ, дирхамы жоқ деді. Жоқ деді. Қарыз, кім болады деді, кедей. Қияметте сауапты да күнәні де жинап барады дейді. Соман Құдай сақтасын, ананы ақ сынап қойған, мынаны қарызын қайтармаған біреуді сөккен, соның бәрін қайтарады. Ақырында енді сауабы таусылады, енді не істеймін дегенде олардың күнәсін артады. Сондықтан бірінші осы пенделердің араны не қылып алу керек қой, жақсы шешіп алу керек. Раббымыз мейірімді, дұға қылса иншалла барады. Әлбетте Байтуллаға деген, мынау Макка Мадинаға деген біздің халқымыздың махаббаты өте жоғары. Алла разы болсын иншалла. Әрекет қылса өзінің қарызын өтеп кейін барғаны жөн. Мынау енді кейбір бауырларымыз осы черный касса жинап барып жатады, бір 10 адам 100 мыңнан 200 мың салу дұрыс па осы? Енді олар жиналған кезде бір не болу керек қой. Осы ақырғысы қажылыққа барғанша анау неден ойыннан шығып кетпеу керек та. Ол мәжбүри болмау керек. Сен 10 адам келістік, кезекпен барайық болмаса. Үй алуға да келіссе болады, сол дүние ғой енді. Бірақ ақырғысы өзің қажылыққа, умраға барып келген екен, жоқ мен ойнамаймын деген ол не болмай қалады.
Заңды некесі жасалған дейді, ЗАГСке барған секілді, бірақ мешітте жасалмаған. Осы қабылданама деп жатыр. Осы жөнінде Ахаж жөнінде бізге сұрақтар келді ғой. Ахаждағы неке, неке болып есептеле ме деп. Біз ардай осы Астана қаласында сол неке бардық. Ахаж бөліміне бардық. Солардың көбінесе бұл шариғатқа сай болмайды. Олар келетін онлайн дейді, офлайн дейді. Келетті ерлі үйленем деген жастар несін жазып кетеді. Өтінішін. Бір айдан кейін оларға, бір ай ма, бір аптадан кейін оны шарт береді. Бұл енді неке деген бұл шариғатта бұл үлкен келісім деген. Бұл оңай нәрсе емес. Оның өзінің шарттары бар, рукндері бар. Шарттары олар үйленуге туыс болмау керек, оның басы бос болу керек деген сияқты. Екі ол не болу керек? Разы болу керек. Олар разы болу керек. Екеуі бір мәжілісте болу керек, бір орында болу керек. Пәленшенің қызы түгенше, мына пәленшенің баласы түгеншеге оған өмірлік жар болуға разы болдың ба деп, ол өткен шақпан айту керек, келер шақпан бола, мен разы болдым деу керек. Пәленшенің қызы түгенше, пәленшеге өзіңді өмірлік не болуға, жолдас болуға ұсындым, ұсындым деу, ана қабыл алдым деу керек. Не бұл? Кейінен кемінде екі куә болу керек, еркісі. Болмаса бір еркісі, екі әйел болу керек. Ахаж бөлімдегілер айтады, оны арнайы өздері талап қылса ғана біз оны істейміз дейді. А сол жерде адамдар жиналып, осы нәрсе айтылса, ижап қабыл дейді. Ижап деген бірінші тараптан айтылған нәрсе де, екінші тараптан қабыл дейді. Сол жерде не болса, куәлер болса, ол неке болып есептелінеді. Ал ол нәрсе болмаса, ол шариғи неке болып не есептелмейді. Осыған өте мұқият болғаны жақсы. Жақсы, ұстаз, Алла разы болсын. Алла разы болсын. Бүгінгі уақытыңызды бөліп, сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін. Қадірлі көрермен, бұл жауап бар хабар болатын. Міне, сіздерден келіп түскен таңдаулы сұрақтарды біз ұстазымызға жеткіздік. Эфир барысында, иншалла, өздеріңізге осы комментарий жазып, эфирдің астына сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Біз ұстаздарымызға жеткіземіз. Шариғат және пәтуа бөлімінің меңгерушісі Сансызбай Құрбан ұстазға Алла разы болсын. Аман, сау болыңыздар.